Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстан халқының бірлігі тұрақтылық пен дамудың негізі тақырыбында 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күніне арналған іс-шара өтті. Мерекелік жиын барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов аймағымыздың этномәдени бірлестіктеріне жыл сайынғы сыйлықты табыс етті. Биыл қазақтың ұлы ойшылы Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойы. Осыған орай Қарағанды мемлекеттік политехникалық университетінде Ұлы Дала Жырау атты республикалық ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылды. Кеншілер мәдениет үйін көпшіліктің сүйікті фиксиктары, тролльдар мен басқа да мультфильмдердің кейіпкерлері жаулап алды. Бим-бом Қуыршақ театрының кезекті қойылымын тамашалауға облысымыздың әр өңірінен 100-ден астам кішкентай көрермен жиналды. Достық үйінде Қазақстан халқының бірлігі тұрақтылық пен дамудың негізі тақырыбында 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күніне арналған іс-шара өтті. Жиынға қатысушылар әлеуметтік маңызы бар жобаларды талқыға салды. Мерекелік жиын барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов аймағымыздың этномәдени бірлестіктеріне облыс әкімінің жыл сайынғы сыйлығын табыс етті. Салтанатты шара 28 сәуірде Астана қаласына өтетін 5 әлеуметтік бастама, қоғамның әлеуметтік бірлігінің тұғыры тақырымда өтетін 26 сессиясына арналады. Мерекелік жиын облыс әкімі Ерлан Қошановтың төрағалығымен өтті. Аймақ басшысы Қазақстан халқы ассамблеясы көпұлтты Қарағанды облыс аумағында бейбітшілікті сақтауда маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Талай қиыншылықтарды бастан кешірсек те, осындай ажырамас бірліктің ынтымақтастықтың арқасында барлығын жине білдік. Елімізде тату-тәтті ғұмыр кешіп жатқан түрлі ұлттар мен ұлыстардың қосқан үлесі ерекше. Қазақстан халқы ассамблеясы өз жұмысын бастағаннан бері көптеген мәселелерді сондай жұмыстарды атқару үстінде. Бүгінде ол еркін және абыройлы орган болып саналады. Бүкіл қазақстандық бірліктің біреге моделін қалыптастыруда Қазақстан халқы ассамблеясы маңызды рөл атқарады. Негізгі міндеті мемлекеттік ұлттық саясатты іске асыру және Қазақстан республикасындағы қоғамдық саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету болып табылады. Бұдан басқа ғылым мен қайырымдылыққа да айрықша көңіл бөлінген. Біздің Қарағанды облысы 100-ден астам ұлт өкілдерінің басын біріктіріп отырған бірлігі бекем, экономикасы дамыған аймақтардың бірі, сонда мен барша қарағандылықтарды бүгінгі және алдағы мерекемен шын жүректен құттықтағым келеді. Бірлік бұл біздің басты ұрандарымыздың бірі. Бірлігіміз жараса берсін. Бүгінде Қазақстанда 100-ден астам ұлт өкілдері тұрады. Бірлік пен достықтың арқасында этникалық және діни көзқарастарына қарамастан әрбір қазақстандық өзінің әлеуетін іске асыруға мүмкіндік береді. Жарқын мысалдарын бірі Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының математика пәнінің мұғалімі Екатерина Нипрук. Ол маңызды пәндердің бірін ағылшын тілінде үйретіп қана қоймай, сонымен қатар қазақ тілінде де еркін сөйлейді. Алдымызда үлкен мересі келіп жатыр, бірлік күні. Өзіңіз көріп отырсыздар, мен өзім орыспын, қазақ мектепте жұмыс істеп жатырмын, ағылшынша сабақ беремін. Енді осы ел басшымыздың мықты саяси политикасының арқасында біз барлығымыз осы Қазақстанда татур тұрамыз, және мен барша қазақстандықтарды осы мерекесімен құттықтаймын. Іс-шара барысында аймақ басшысы облысымызда жұмыс жасайтын 24 этномәдени бірлестікке 700 мың теңге сыйақы табыстады. Кездесуде қатысушылар қоғамның санасын жаңғыртуға бағытталған жобаларды талқылады. Айта кетейік, Қазақстан халқы ассамблеясының 26 сессиясына біздің аймақтан 42 адамнан тұратын делегация қатысады. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша облыстық аумақтық жобалық кеңсесінде азаматтық бастамалар күні ұйымдастырылды. Онда елбасының бағдарламалық мақаласы бойынша өз ұсыныстарымен келген тұрғындарды сала мамандары қабылдап, тың жобаларды қарастырды. Өткен жылы жобалық кеңсеге 70-ден астам ұсыныс келіп түскен. Аталмыш шара биыл да жалғасуда.
бүгінгі азаматтық бастамалар күнінде жобалық кеңсеге жастар да үлкендер де өз ұсыныстарымен келіп жатыр. Оның ішінде Жібек Камали сандық технология бойынша смартфонға мобильді қосымшаны енгізуді жоспарлауда. Онда жоба авторы арнайы мамандармен бірлесіп, жас балаларға үш тілде танымды ойынның электронды үлгісін жасаған. Енді сол жобаны жүзеге асыруды көздейді. Мультипликационный фильм дарды көрсетіп, үйретіп, балаларды бүгін сол идеяны айтуға келіп, мына программа руханиға жанғыру деп келдік. Өткен жылы көпшіліктен түскен 70 ұсыныс жобаның ішінен 11-і таңдап алынған. Оның ішінде мәдениет, өнер, бизнес, қазақ тілін дамыту бойынша тың идеяларды тиісті мекемелер арқылы жүзеге асыру шаралары қолға алынуда. Атап айтқанда ұмытылып бара жатқан қазақтың ертедегі шешендік өнерін өркендету жайында ұсынылған жобамен тиісті органдар айналысуда. Басқа да халыққа пайдалы бастамалар жақын арада қолданысқа енгізілмек. Сол 11 жобаны біз енді мынау облыстық басқармаларға, қала аудан әкімдіктеріне ұсындық. Енді оны жақсылап талдап, сол мемлекеттік органдармен бірге жақсылап жұмыс жасап, 11 жоба жасап, оны жаңағы мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс арқылы оған қаржы бөлініп, сол жобалар қазір жүзеге асырылып жатыр. Әр айдың соңғы жұмасында облыстық аумақтық жобалық кеңсесінде азаматтардың бастамасын арнайы мамандар қабылдайды. Егер де тұрғындардың тың идеялары болса, осы кеңсеге келіп, өз жобаларын ұсынуына болады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық мүмкіндігі шектеулі жандарға үйден шықпай-ақ электронды үкімет порталы арқылы мемлекеттік қызмет түрлеріне қол жеткізудің тәсілдері түсіндірілді. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті халыққа қызмет көрсету мекемесінің мамандарының қатысуымен семинар өткізді. Шара елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері жолдауын және цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында іске асып отыр. Где мы ведем консультативно-методическую работу по порталу электронного правительства. Вы, наверное, задаетесь вопросом, что такое портал электронного правительства? Цифрлық жүйелердің заманында қажетті ақпарат пен қызметке жылдам әрі тез қол жеткізудің маңыздылығы арта түсті. Осы орайда елімізде көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерін оңтайландыру жұмыстары қарқынды жүргізіліп, мәресіне жеткізілді. Енді сол игілікті тиімді пайдалану үшін халық арасында ақпараттық түсіндірме науқаны кең ауқымда атқарылуда. Кезекте тұрып жауапты мекеме табалдырығын тоздырғаннан гөрі үйде отырып қажетті қызметке қол жеткізу әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандар үшін өте өзекті. Сол себепті де оларға қашықтықтан қызмет алудың артықшылықтары мен тәсілдерін түсіндіру үшін арнайы семинар ұйымдастыру шешімі қабылданған екен. Бұл шарада халқымыздың осал топтарына электрондық цифрлық қолтаңба берумен қоса электрондық үкімет порталы арқылы сұранысқа ие мемлекеттік көрсететін қызметтерді алу дағдыларын үйрету ақпараттық түсіндірме іс-шарасы өткізіліп жатыр. Бұл іс-шарада тек қана электрондық цифрлық қолтаңба беру ғана емес, электрондық портал арқылы үйрету ғана емес, сонымен қоса осы әлеуметтік саладағы көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің алу тәсілдерін, айрықшылықтарын соларды үйрететін іс-шара болып табылады. Дархан Тілемісов Жандос қоғамдық бірлестігінің басшысы. Ұйым мүшелігінде тірек қимыл жүйесі зақымданған 40-қа жуық мүгедек бар екен. Дархан Әлімұлы өзі де 1-ші топтағы мүгедек болғандықтан қоларбаға танылған тұрғындар үшін мемлекеттік қызмет түрлеріне үйде отырып-ақ қол жеткізу өте қолайлы әрі жылдам екендігін айтады. Біз өте қуанып отырмыз, цифрлы Қазақстан өткенде әсіресе анау мүмкіндігі шектеулі адамдарға өте ыңғайлы, үйде отырып үкімет ұйымдарға тапсырыс бере аламыз біз әртүрлігі. Өзімізге қажетті үкіметтің қызмет алған кезде соны үйде отырып, заявка беріп, соны әр адам алады. Сол жағынан мен өте ыңғайлы. Әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандар үшін түрлі анықтамамен қызметке бола мемлекеттік мекемелерді аралап уақыт жұмсау күрделі де қолайсыз саналып келген. Енді жаңа жүйенің артықшылығымен танысқан тұрғындар электронды цифрлық қолтаңбаны пайдаланып, барлық қызметке үйден шықпай-ақ қол жеткізуді әдетке айналдырамыз деп қуанып отыр. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жан
жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулауы, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Биыл Қазақтың ұлы ойшылы Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойы. Шарайысында Қарағанды мемлекеттік политехникалық университетінде Ұлы дала жырау атты республикалық ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылды. Ғылыми конференцияға Бұқар Жыраудың ұрпағы мен Бұқар Жырау ауданының азаматтары, зерттеуші ғалымдар мен студенттер қатысты. Ғылыми конференцияны Қарағанды техникалық университетінің ректоры Марат Ибатов ашты. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Жалпы конференция жинағына еліміздің орта жоғары білім мекемелерінен 100-ге жуық материал келіп түскен. Сондай ғалымдар Қытай архивінен де тың деректерді жинақтауда. Оған қоса жыраудың шығармалары батыс шығыс елдерінің тілдеріне аудару жұмыстары да жүргізілмек дейді тарихшылар. Енді алдағы тұрған үлкен мәселе Бұқар Жыраудың мұраларының осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында көптеген елдерге танымал болу қамтамасыз ету қажет. Сондықтан Бұқар Жыраудың толғаулары ағылшын, неміс, француз, европа тілдеріне, Азияда жапон, араб, парс тілдеріне аударылып танымал болу қамтамасыз ету маңызды деп білеміз. Бұқар Жырау 17-18 ғасырларда жоңғар басқыншылығына қарсы қазақ жоңғар соғысының бастаушысы әрі ұйымдастырушысы Абылай ханның ақылшысы болған. Бұқардың біздің заманымызға 1200 тармаққа жуық жыр толғауы жеткен. Ғалымдар ұлы ойшылдың болашақ заманды болжап кеткен болжамдары да дәл келіп жатқанын айтады. Жыраудың сөйлегенде көмекей білкілдеп, өлең жырды төгілте сөйлейтіндіктен замандастары көмекей әулие атап кеткен. Конференцияға Бұқар Жыраудың ұрпағы да қатысып, қайраткер тұлғаны еске алып жатқандарына алғысын білдірді. Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойын өткізу жөніндегі облыстық ұйымдастыру комитеті құрылған. Аймағымызда Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойын өткізу жөнінде ұйымдастыру комитеті құрылған. Жиын барысында Бұқар бабамыздың мерейтойын тойлауға арналған шараларды өткізу жөнінде шешімдер қабылданды. Сонымен қатар жыл бойы жырау жөнінде түрлі бағдарламалар ұйымдастыру жоспарланған. Ал тамыздың 17-сі 18-і кезінде Ботақара кентінде Бұқар бабамыздың 350 жылдық мерейтойы республика көлемінде аталып өтпек. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ақын Қасымхан Бегманов Сарыарқа жеріне келіп, этнографиялық сыр сұхбатқа негізделген дәстүр кеше, бүгін, ертең атты 4 томдығын таныстырды. Қазақ дәстүрлерінің эволюциясы жайлы кең көлемде жазылған жинақ автордың этнографпен әңгіме кітабының заңды жалғасы болып саналады. Кеншілер мәдениет сарайында өткен Қасымхан Бегмановпен кездесуге студенттер, оқырмандармен қатар аймағымыздағы зиялы қауым өкілдері де жиналды.
Қасымхан Бегманов өткен жылы ғана елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында этнографиялық экспедициямен арқа жеріне аяқ басқан болатын. Жергілікті этнография өкілдерімен, тарихшылар, өлкетанушылар, бүркітшілермен, қолөнер шеберлерімен әңгіме құрып, нәтижесінде жинаған деректер 4 томдықтың сарыарқа деп аталатын бір тарауына енгізілді. Автор бұл жұмысты қолға алуға біздің кешегі дәстүріміз қандай еді? Бүгін қандай және болашақта қандай болу мүмкін деген сұрақтар итермелегенін айтады. Жауап іздеп, еліміздегі барлық этнографиялық музейлеріндегі мұрағаттардағы ақпараттарды ақтарған. Тіпті Монғолиядағы Өзбекстан мен Қарақалпақстандағы қандастарымызбен де сұхбат жасаған. Бұл шексіз шетсіз дүние. Бұл ғасырлар бойғы халықтың жинаған байлығы, рухани байлығы. Оны бір жылдың ішінде, екі жылдың ішінде жинап алу деген өте қиын. Бірақ енді жан кешті еңбек жасадық, еңбек жасап жатырмын қазір. Сол мына 10 жылдай уақытқа созылды. Биыл Қасымхан Бегмановтың 60 жылдық мерейтойы. Осыған орай қарағандылық әріптестерінен оқырмандармен кездесу ұйымдастыру туралы өтініш түскен. Себебі ақын 100-ге жуық әннің авторы. Кеш барысында арқа жерінің өнерпаздары Қасымхан Бегмановтың сөзіне жазылған әндерді орындап, көпшілікті қуанышқа бөледі. Ал ғасыр адамы атанған профессор, физик, ғалым Темірғали Әбділдаұлы қазақ ұлты барын сақтап, жоғалтқанын қайта тапқанда ғана, жаһандану дәуірінде алдыңғы қатарлы мәдениеті бар елдердің көшбасында болатынын айтты. Осы орайда ұлттық дәстүріміздің өткені мен бүгінгісін саралайтын 4 томдықтың маңыздылығы жоғары деді халықаралық қазақ тілі қоғамының Қарағанды облыстық филиалының төрағасы. Біздің халықтың мәдениеті, мынау дәстүрі деген шынында басқа ешқандай халықта жоқ дәстүрлер бар. Және ол дәстүрдің өзі бүкіл дүниежүзінің халықтарына үлгі болатындай дәстүрлер бізде бар. Соны енді қазіргі уақытта осыны мына рухани жаңғыру дегенде елбасымыз бастап, қазір енді осыны әрі қарай әкететін болсақ, біздің көзіміз ашылды, тәуелділік алдық. Енді сол жоғалтқан құндыларымыздың барлығын қайтадан орнына келетін болсақ, қазақ халқы деген тура ұлы халықтың бірі болады. Дәстүр кеше бүгін ертен 4 томдығы 8 жылдан бері шығып келе жатқан республикалық ұлттық этнографиялық дәстүр журналының хат қоржына келіп түскен мыңға жуық сұрақтарға жауап беру мақсатында да қолға алынған. Онда автор белгілі қоғам қайраткерлері, тарихшы, ақын жазушы, ғалымдармен болған сұхбаттарында қазақ халқының болмыс бітімі, тарихи, әдет-ғұрпы, әдебиеті мен мәдениеті туралы әңгіме қозғап, терең талдау жасайды. Мерейтойы қарсаңында Қасымхан Бегманов халық алдында үлкен есеп беру кеші өткізсем деп ниеттеніп отыр. Осыған орай 12 томға тартатын еңбектерінің ықшамдалған 10 томдығын жасамақ жоспары да бар екен. Бұдан бөлек автор үлкен жыр жинағын басып шығаруға да күш салып отыр. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасымыздың Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік жолдауында экономиканы жеделдетіп дамыту үшін цифрлы Қазақстан бағдарламасын даярлау туралы тапсырма берілген болатын. Онда жаңа технологиялар мен бағдарламаларды қолдану арқылы еліміз даму жолына өрлейтіні анық көрсетілген. Осыған орай Қарағанды мемлекеттік медицина университеті алғаш рет Health Stage денсаулық сақтау саласындағы республикалық хакатон өткізді. Онда еліміздің 8 білім беру мекемесінен 50 студент қатысты. Елімізде денсаулық сақтау саласындағы инновациялық шешімдерге аса зор мән беріледі. Әсіресе кейбір қызметтерді мобильді қосымшаға көшіру мәселесі күн тәртібінен түспей келеді. Осыған орай Қарағанды мемлекеттік медицина университеті республикалық хакатон өткізді. Өнертапқыштар форумына медицина саласы бағдарламашылар мен дизайнерлерден құралған республиканың 8 білім беру мекемесінен 50 студент қатысты. Солардың бірі Семей мемлекеттік медицина университетінің 2 курс студенті Арслан Әубәкіров. Ол болашақта хирург дәрігер болғысы келеді. Аталмыш форум үлкен тәжірибе беретіне сенімді. Көптен ойлап жүрген мақсаттарымызды іске асыруға және де ойымызда нәрселерді халыққа жеткізе білуге және оны реализация жасауға көмектеседі. Заманның озық ойлы жастарының сайысы 2 күнге созылмақ. Онда қатысушылар 48 сағаттың ішінде денсаулық сақтау саласында әлеуметтік маңызды және инновациялық қосымшаларды іске асыруға тиіс. Ұйымдастырушылар хакатон марафоны өз міндетін нақты атқарып шығатына сенімді. Сол себептен де алдағы уақытта жүйелі түрде өткізіп тұруды жөн санап отыр.
Хакатон мақсаты денсаулық сақтау саласында әлеуметтік маңызы зор және инновациялық қолданбаларды ойлап шығаруға жүзеге асыруға мүмкіндік беру. Хакатон форматы бойынша әр командаға әртүрлі тапсырмалар беріледі. Командалар 48 сағат ішінде осы тапсырмалар бойынша идеядан бастап өнімнің прототипіне жетуі тиіс. Хакатон ерекшелігі қатысушылар қандай команда құрамасында болатынын іс-шараға дейін білмейді. Қарағанды мемлекеттік медицина университеті ғылыми тәжірибелердің алдыңғы қатарында екенін атап өту керек. Мұнда Том Қазақстан жобасы сәтті іске асырылып, оның аясында студенттер мүмкіндігі шектеулі жандарға түрлі құралдарды ойлап тапты. Ұйымдастырушылар бүгінгі жаңа форматтағы хакатон жобасы сәтті іске асырылатынына сенімді. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мәдениет үйін көпшіліктің сүйікті фиксиктары, тролльдармен басқа да мультфильмдардың кейіпкерлері жаулап алды. Бим-бом қуыршақ театрының кезекті қойылымын тамашалауға облысымыздың әр өңірінен жүзден астам кішкентай көрермендер жиналды. Көлемді қуыршақтардың естен кетпес ерекше шоуын тамашалағандардың қатарында арнамыздың түсірілім тобы да болып қайтты. Я тоже хотела повеселиться на вашем празднике, а вы меня не позвали. Нет, я позвала всех-всех. Просто, наверное, ты не прочитала мое приглашение. Мәдениет үйінің сахнасында балалардың ең сүйікті кейіпкерлері. Бүлдіршіндер, фиксиктер, тролльдер мен миньондар тіпті Мыстан Кемпірді шынайы өмірде көріп қуанды. Бим-бом қуыршақтар театрының қойылымы әсерлі ғана емес, өнеге толы болды. Үйткені балалардың санасына ынтымақ пен бірліктің маңыздылығын жеткізді. Бір сағат бойы балалар әртістердің өнерін тамашалады. Абай қаласындағы нөмірі 14-ші мектеп-лицейінің оқушылары Бим-бом театрының көрсетілімдерін осымен 3-ші жыл қатарынан көруге асығады. Біз Бим-бом қуыршақтар театрымен 3 жылдан бері жұмыс істеп жүрміз. Біз оларға әрқашан қуаныштымыз, оларды мектепке де шақырамыз. Осындай шоуларға да жиі келіп тұрамыз. Қойылымның басты кейіпкерлері балалар болды. Бірнеше сағат бойы бүлдіршіндер театр әртістері қойған сұрақтарына жауап іздеп, олармен бірге ән шырқап би биледі. Ал мектеп оқушыларын ертіп келген ұстаздар мұндай шаралардың оң нәтиже беретінін айтады. Теледидар арқылы көрген бір бөлек, ал шынай өмірде көру үлкен жағымда әсер қалдырады. Бұл балалардың тәрбиесіне де жақсы әсер тигізеді. Бұл театрдың қойылымдарына балалардан бөлек ата-аналардың өзі қатты қуанады. Балалардың шаттанған дауысы мен күлкісі көрсетілім бойы толастамады. Бим-бом қуыршақтар театрының қойылымдарына тіпті көрермендердің өзі тәнті болды. Мне вообще там понравилось, когда там Баба Яга стала розочкой. Очень нравится просто. Представление такое волшебное, мне очень понравилось. Фиксики, потому что там рассказывалось о мультиках. Это очень круто! Весело было? Да! Бим-бом қуыршақтар театрының келесі көрсетілімі сәуірдің 30 күні өткізілмек. Билеттерді Кеншілер мәдениет сарайының кассаларынан алуға болады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.